Шымкент қаласы Қаратау ауданында қараша айында үш жарылыс оқиғасы орын алған. Апат салдарынан бір азамат 65% дене жарақатын алып, жансақтау бөліміне түскен. Бұл туралы брифингте Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы азаматтық қорғау полковнигі Нұрболат Дербісов мәлімдеді. Толығырақ тілші бейне материалында. Ағымдағы жылдың 21-ші қарашасында Қайнар Бұлақ саяжайындағы жеке тұрғын үйдің ас бөлмесінде газ шығуынан жарылыс орын алған болатын. Нәтижесінде 37 жасар азамат жарақат алды. Оның денесінің 65%-ын күйік шалып ауруханаға түсті. Қазіргі таңда жан сақтау бөлімінде ауыр халде жатыр. Аталған жарылыстың себебі үйдің ауласында орналасқан 3 тонналы газ толтырылған резервуардан асханаға газ тартылыпты. Бұл резервуарды үй иесі өз бетінше орнатты. Яғни жобалық сметалық құжаттары жоқ. Ал резервуар үйден 30 метр ара қашықтықта орналасқан. Жалпы айтқанда қауіпсіздік шаралары мүлдем сақталмаған көрінеді. Бұның болатқан үш жарылысының өзде Шымкент қаласы департаментке және әкімшілік тарапына ешқайсымызға бұл бір жақсы жаңалық болып келіп жатқан жоқ. Бұның жұмыстың алдын алу бойынша ағымдағы жылдарда үлкен ауқымды жұмыстар біз жүргіздік. Барлық памятниктерді тарату, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу мәселесі де бізде жылдан жылға көбейтіп көпшіліктермен бірге жұмыс жасау қолға алынып жатыр. Оның өздеріңіз куәсіздер. Бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, теледидар арқылы мен департамент бастығы ретінде мен орынбасарларым барлығы да осы мәселені үнемі біз алға қоямыз. Әсіресе осы бағытта біздің жеке құрамды сенбі жексенбі күні барлық үйде болған кезде үгіт-насихат жұмыстарын ауылдарды аралау, адам көп жиналатын жерлерде үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу шындығына келген кезде қатаң қолға алынған. Бұдан бөлек 5-ші қарашада тұран Мөлтек ауданы 359 үйдің пәтерінде газ ауа қоспасы жарылып, салдарынан 1995 жылы туылған ер адам 25-30% күйік шалып ауруханаға түсті. Тағы да дәл осындай жағдай Нұрсат Мөлтек ауданында да орын алған. Нәтижесінде 1957 жылы туылған Ресей Федерациясының азаматы дене жарақатын алған. Болып жатқан жағдай, мына оқыс оқиғалардың барлығы былай сараптама жүргізіп қарасаңыз, тек қана тұрғындардың жаңағы өздерінің қалай айтсақ болады, салғырттығынан, бейғамдығынан жаңағы болып жатқан нәрсе. Кешегі мысалы болған жағдай, мысалы Қайнар Бұлақта, енді ол адамның кез келген бір дені сау адамның ой миына келетін нәрсе емес қой. 3 тонналық немені мысалы бір населенный пункттің ішінде жерге көміп, соның ішіне газ толтыру деген, ол да енді біздің адамдардың жаңағы сәл мына қауіпсіздік шараларына жайбарақат қаралуына болып жатқан нәрсе. Және осы орын алған барлық оқиғаларды сараптап отырмыз. Сондықтан соның ішіндегі барлығына тек қана тұрғындардың өздерінің салғырттығына. Департамент қызметкерлері аталған оқиғалардың алдын алу мақсатында қала аумағындағы 47863 үйге түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Биылғы жылдың 15-ші тамызынан бастап әлеуметтік осал топтағы отбасыларға 507 газосигнализаторлары орнатылды. Сондай-ақ 190 үйдің түтін жолдары механикалық тәсілмен тазартылып, пеш мұржалары мен газ қазандықтары тексерілді. Айдана Қуанышқызы, Ролан Рүстемов, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.